Антуриум гүлінің топырағының составы. Гүлдердің ең бастысы, әдемі өсуі ол топырағына байланысты. Алдында менің эфиріме постоянно кіріп жүрген қыздар біледі, осы антуриум гүлін пересадка жасадым. Бұл маған тапсырысқа түскен. Осындай гүлдерді отырғызып, иә, пересадкасымен тапсырыс берсеңіздер болады. Бір пересадкадан кейін 4-5 күн өзімде ұстап, адаптациядан өткізіп, стресстен шығарып, міне, осындай бодрый, сіздің үйіңізге барған кезде стресс алмайтындай етіп, бұның торфяной стаканчигі болады, соны алып, дәрілеп, антистрессовый препараттар, фунгицидтермен, иә, тамырларының барлығын дәрілеп, өзіне керекті топыраққа отырғызып бере аламын, қыздар. Егер гүлдерді, қыздар, сатып алғаннан кейін күтімін білмей жатсаңыздар. Так, топырақ өзіміз алып кетсек бола ма дейді. Болады. Топыраққа алдын ала заказ беріп қойыңыз. Мен топырақты қолдан жасаймын, Гүлжан ханым, мен топырақты қолдан жасаймын. Сол үшін бір күн алдын заказ берсеңіз, ертесі күнге уже дайындап, заказдардың